Саламатсыздар ма? Бүгінгі 10-шы дәрісімізде SQL құрылымдық сұраулар тілі тақырыбын әрі қарай жалғастыратын боламыз. Бүгінгі дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтарымыз: бірінші, кесте құрылымын анықтау, мәліметтерді өңдеу; екінші, select операторы. Жалпы алдыңғы дәрісімізде айтып өткеніміздей, SQL тілінің өзі бірнеше топтарға бөлініп жіктеледі. Соның ішінде DML, яғни мәліметтерді манипуляциялау тілі, өзінің операторларының көмегімен қолданушы кестеге жаңа мәліметтерді жүктеу, бар мәліметтерді түрлендіру және жою әрекеттерін орындауға мүмкіндік береді. SQL тілінде DML операторының үш түрі анықталған. Бірінші, insert into; екінші, update; үшінші, delete. Бірінші, кестеге жаңа ақпаратты қосуды қарастырайық. Кестеге жаңа жазба қосу үшін insert into операторы қолданылады. Бұл оператордың жалпы жазылу формасы келесі түрде болады, яғни insert into, одан кейін кесте аты көрсетіледі, values жақшаның ішінде мәндер тізбегі. Insert операторының бұл формасын пайдаланған кезде values тізімінде мәндер саны кесте өрістерінің санына тең болу керек. Және бұл тізімде көрсетілген әрбір мәннің типі өріс мәліметтерінің типімен сәйкес болу керек. Мысал қарастырайық. Қызметкерлер туралы кесте берілген болсын, яғни бұл кесте келесі операторды пайдаланып құрылған. Create table операторы біз өткен сабақта қарастырған болатынбыз. Мысалы, create table қызметкерлер жақшаның ішіндегі өрістер тізімі. Бірінші өрісі мамандық коды, оның типі бүтін типті, integer, not null, primary key, яғни бұл өріс кілттік өріс, бүтін типті. Екінші өріс мамандық типі текстік, мәтіндік тип. Одан кейінгі өріс разряд, бүтін типті, және жалақы, жылжымалы нүктелі нақты сан. Енді осы кестеге жаңа жазба қосу керек болса, онда біз insert операторын келесі түрде жазамыз. Insert into, кестенің аты қызметкерлер, одан кейін values қызметші сөзі, және жақшаның ішінде 12, 12 деп тұрғанымыз бұл мамандық коды, одан кейін программист, яғни мамандық атауы программист, одан кейін разряд 12 тағыда, және жалақы 200 000. Осы мәндер жазба, жаңа жазба осындай түрде кестеге қосылады. Кестеге мәліметтер қосқан кезде барлық өрістерді емес, кейбіреулерін ғана толтыруға болады. Бұл жағдайда insert into операторының келесі синтаксистік формасы пайдаланылады. Яғни бұл жағдайда бірінші кесте атынан кейін өрістердің атын тізбектеп шығамыз, жаңа мәнмен жіктелетін, және values қызметші сөзінен кейін жақшаның ішінде меншіктелетін мәндер тізбегін тізбектеп жазып шығамыз. Енді кестеге енгізіліп қойған, толтырылған мәліметтерді өзгерту қажет болса, онда біз update операторын пайдаланамыз. Бұл оператор кестеге жаңа жазба қоспайды, бар мәліметтерді жаңаға ауыстырады. Update операторы бір өріске де, бірнеше өрістерге де қолданылуы мүмкін. Өзгертілетін жазбалардың саны қолданушының қажеттілігіне тәуелді, яғни қолданушы өзі көрсетеді. Update көмегімен бір немесе бірнеше жазбаларды өзгертуге болады. Кестенің бір ғана өрісіндегі мәліметтерді өзгерту үшін update операторының қарапайым формасы пайдаланады. Яғни ол келесі түрде болады. Update, кесте аты көрсетіледі, set, өріс аты тең меншіктелетін мән. Одан кейін міндетті емес өрі сөйлемінің көмегімен берілген шарт түрлендірілетін жазбалар саны анықтайды. Бұл жердегі өрі операторы болуы да мүмкін, немесе болмауы да мүмкін. Мысалы, тағы да мысал түрінде қарастыратын болсақ,
қызметкерлер кестесінде сақталған қандай да бір қызметкердің телефон номерін өзгерту қажет болсын. Яғни бұрыннан телефон номері барлығы толтырулы тұр, бірақ телефон номері өзгерген жағдайда біз сол жазбаның тек қана телефон өрісін ғана өзгертуіміз қажет болады. Бұл жағдайда апдейт операторы бір өрістің және бір жазбаның ғана мәнін өзгерту керек. Сондықтан OS өлемін біз қолданамыз. OS өлемінде бізге қажетті жазбаны таңдайтын шартты көрсетуіміз керек. Ол үшін алғашқы кілттік өрісті қажетті жазбаны таңдауға пайдаланамыз. Яғни кілттік өріс дегенді сіздер білесіздер, бір мәнді анықталады, яғни қайталанбайтын мәндерден тұрады. Сондықтан біз шартқа осы кілттік өрісті қолданамыз. Келесі түрде жазамыз: update, қызметкерлер, яғни кестенің аты көрсетіледі, set, телефон тең, телефон бұл өрістің аты, және сол мән, өріске меншіктелетін мән. Ое, код тең 16-ға. Бұл операторды жазған кезде мәліметтер қорындағы 16-шы номермен тіркелген қызметкерге сәйкес келетін жазба үшін телефон номерінің мәні өзгереді. Яғни осы шарт арқылы 16-шы номерлі қызметкерді тауып алады, 16-шы номерлі жазбаны тауып алады және сол жердегі телефон өрісінің мәнін өзгертеді. Апдейт операторының көмегімен бір уақытта кестенің бірнеше өрістерінің мәнінде өзгертуге болады. Ол үшін set кілттік сөзінен кейін бір емес бірнеше өрістерді көрсетуіміз қажет. Яғни set қызметші сөзінен кейін осылай өріс аты 1, тең меншіктелетін мән 1, яғни қанша өрісті біз өзгертетін болсақ, сонша өрістерді тізіп жазамыз. Және қажет болған жағдайда OE шартын қосып жазамыз. Кестедегі мәліметтерді өшіру үшін біз delete операторын қолданамыз. Бұл оператор жеке өрістердегі мәліметтерді емес, барлық жазбаны толығымен өшіреді. Delete операторының синтаксисі келесі түрде болады: delete from кестенің аты көрсетіледі, where шарт көрсетіледі. Өшірілетін жазбалар міндетті емес OS өлемінің көмегімен берілген шартқа сәйкес анықталады. Егер OS өлемі болмаса, онда барлық кестедегі мәліметтер өшіріледі. Келесі select операторы. Select операторы бұл SQL тілінің негізгі операторы болып саналады. Ол мәліметтерді бір немесе бірнеше кестелерден таңдап алу үшін қолданылады. Жалпы жазылу синтаксисі төмендегі мына көрсетілген түрде болады: select, distinct, одан кейін өрістер тізімі беріледі немесе жұлдызша символы салынады, from кестелер тізімі, where таңдау шарты, order by сұрыпталатын өрістер тізімі, group by топталатын өрістер тізімі, having топтау шарты, union іштестірілген select операторы. Енді осылардың әрқайсының қызметіне, әрбір бөлігіне жеке-жеке тоқталып өтейік. Мәліметтер жиынындағы жазбалар қайталанбау үшін біз distinct сипаттаушысын қолданамыз. Егер select операторында from операндысы мен өрістер тізімі міндетті түрде болу керек, қалған қызметші сөздер пайдалануына байланысты, қажеттілігіне байланысты қолданылуы мүмкін. Ал бірақ select және from операндылары міндетті түрде болады. Бұл from операндында жазбалар таңдалатын кестенің аттары көрсетіледі. Егер мәліметтер жиынына барлық өрістерді қосуымыз керек болса, онда тек қана жұлдызша символын салып кетуімізге болады. Ал егер тек 1-2 немесе аз ғана өрістерді пайдаланатын болсақ, онда үтір арқылы өрістер тізімін тізбектеп жазуымызға болады. Егер тізімде бірнеше кестеден алынатын өрістер болса, онда құрама атты қолданамыз, яғни кестенің аты нүкте өрістің аты. Where операнды жазбалар қанағаттандыру тиіс критерийді көрсетеді. Таңдау критерийлері төмендегідей операцияларды қолдануға болатын логикалық өрнекті бейнелейді. Яғни where операндынан кейін біз шарт жазамыз. Шарт деп отырғанымыз ол логикалық өрнек. Логикалық өрнектің құрамында мынадай элементтер болуы мүмкін. Бірінші салыстыру операциялары,
яғни тең, тең емес, үлкен, кіші, үлкен немесе тең деген сияқты тағы басқа. Екінші like бөлігі бойынша салыстыру, яғни мәтіндік өрістердің белгілі бір бөліктері бойынша салыстыру. Одан кейін үшінші is null, нольдік мәнді тексеру. Төртінші in тиістілігін тексеру. Бесінші between диапазонға тиістілігін тексеру. Мысал қарастырайық. Сандық өріс мәні бойынша таңдау. Select from, from studDB, where serval, үлкен немесе тең 4.5-тен. Яғни бұл жерде studDB кестесінен орта балы 4.5-тен жоғары студенттердің фамилиясы таңдап алынады. Келесі мысал. Символдық өріс бойынша таңдау. Бұл жерде өздеріңіз көріп отырғандай шарт бізде келесі түрде қойылып тұр. Форма тең грант. Бұл жерде түсінікті, яғни studDB кестесінен грант негізінде оқитын студенттердің фамилиясын таңдап алады. Жазбаларды таңдау кезінде регистрдегі айырмашылықтар және жолдың басы мен соңында пробелдер болса, онда біздің сұранысымыз қателерге алып келеді. Сондықтан осы дәл осы мысалды шартын келесі түрде жазған дұрыс. Upper және trim. Бұл жердегі upper де отырғанымыз барлық әріптерді жоғарғы регистрге ауыстырады және trim басындағы соңындағы пробелдерді жояды. Өйткені қолданушы сұраныс жасау барысында, мысалы, грант деген сөзді жазғанмен, ол грант сөзінен кейін, мысалы, бір бос орын пробел тастап кеткен болса, онда біздің уже сұранысымыз, шартымыз қате береді, дұрыс жұмыс жасамайды. Сондықтан осындай түрде жазған тиімді. Келесі мысал. Бір бөлігінің сәйкестігін тексеру, яғни like қызметші сөзін қолданамыз. Мына көрсетілген мысалда фамилиясында ген бөлігі бар фамилиялардың барлығын шығарады. Жалпы like операциясының өрнектерінде екі арнайы символ қолдануға. Біреу жұлдызша, екіншісі процент белгісі. Жұлдызша ол кез келген символдар санын ауыстыру, ал процент белгісі бір символды ауыстыруды білдіреді. Келесі мысал between қызметші сөзін қолданып, яғни аралықты, белгілі бір аралықты шарт түрінде көрсету. Бұл жердегі сұраныстың орындалу нәтижесінде 2002 жылы туылған студенттердің мәліметтерін шығарады. Яғни біз аралықты көрсету отырмыз. 01-01-2002, соңғы мән 31-12-2002. Яғни осы аралықта туылған студенттердің мәліметтерін шығарады. Жазбалар таңдаудың күрделі критерийлері. Кейбір жағдайда біздер шарт бір ғана шарт емес, бірнеше шарттардан тұратын күрделі критерийлерді қолдануымыз мүмкін. Күрделі критерийлер мынадай элементтерден тұрады. Қарапайым критерийлер, логикалық операторлар және дөңгелек жақшалар. Логикалық операторлар деп отырғанымыз and, or, not, яғни логикалық және логикалық немесе логикалық терістеу. Мысалы, мына мысалға қарай қойыңыздар. Select from, from stud, яғни stud кестесінен орташа балы 4.5-нан жоғары және грант негізінде оқитын студенттерді іріктеп алады. Бұл жерде дөңгелек жақшаларды қолданып тұрмыз және and логикалық операциясын қолданып тұрмыз. Жазбаларды сұрыптау. Сұрыптау деп отырғанымыз бұл жазбаларды өсу ретімен немесе кему ретімен реттеп орналастыру. Сұрыпталатын өрістер order by операндында көрсетіледі. Мына жерде мысал көрсетілген кестеден мысалға фамилиясы бойынша сұрыптап орналастыру. Бұл жерде өсу реті бойынша болса тек өріс атын ғана көрсетеміз, ал егер кему ретімен болса онда қасына desk қызметші сөзін қосып жазамыз. SQL тілінде операторлармен қатар бірқатар негізгі функциялар бар қолданылатын. Олардың ішінде жиі қолданылатын функциялар, статистикалық функциялар, жолдық өрнектерге қолданылатын функциялар және мерзімге байланысты қолданылатын функциялар. Осыларға тоқталып өтейік. Бірінші статистикалық функциялар
статистикалық функцияларға орта мәнді анықтау, максималды мәнді, минималды мәнді, мәндердің қосындысын табу, мәндердің санын табу функциялары жатады. Келесі функциялар түрлері ол жолдық функциялар. Жолдық функциялар upper, мысалға STR жолындағы символдарды жоғарғы регистр символдарына ауыстырады. Lower STR жолының символдарын керісінше төменгі регистр символдарына ауыстырады. Trim жолдың басындағы және де соңындағы пробелдерді жояды. Substring ішкі жолды бөліп алады. N1-ден N2-ге дейінгі символдардан тұратын ішкі жолды бөліп алады. Және cast түрлендіру өрнекті белгілі бір type типіне түрлендіру. Сонымен қатар, дата мен уақытты декодтауға арналған функция бар, экстракт. Бұл жерде дата және уақыт мәнінен тұратын өрнектен көрсетілген элемент таңдалады. Дата мен уақытты көрсететін элемент ретінде жыл, ай, күн, сағат, минут және секундты алуға болады. Сонымен біз бүгінгі дәрісімізде SQL тілінің негізгі операторларын және функцияларын қарастырдық. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.